Саламатсыздар ма балалар? Бүгін 4-ші сынып математика сабағына 82-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы түсінділік. Бірінші тапсырма: есепте жауаптарын кему ретімен орналастырып сөздік оқы, оған түсінік бер. Енді сіздерге есептің мәнін айтып кетейін. 7598-ді 5-ке көбейтсек 37990. 37990. Келесі есептің мәні 42800. Келесі есептің мәні 45315. Келесінің мәні 17845. Келесі 28490. Бұл жерде түсім деген сөз шығады. Түсім. Енді сіздерге келесі осыдан кейінгі есептердің барлығы түсімге байланысты есептер. Келесі тапсырма: бұл жерде алу, қосу, азайту, көбейту және бөлу амалдары арқылы тонна, центнер, гектар өлшем бірліктерді ауыстыру арқылы есептер берілген. Есептің мәні 8252 центнер шығады. Келесі тапсырма: кестеде көрсетілген мәліметтерді оқы. Есепте бірінші есепте жалпы масса белгісіз, екіншісінде ауданы белгісіз, үшіншісінде түсінділік белгісіз. Формулаға салып, бәрі түсініктетіп жазылған, мұқият жазып аламыз. Келесі есепте біріншінің мәні ауданы 20 метр квадрат шықса, екіншісінде 30 метр квадрат көзайлардың ауданы белгілі болған. Екіншісінде құлпынайдың қанша килограмм жиналғандығы көрсетілген. Жауабы: бірінші фермер 9000 килограмм, демек 9 тонна. Екінші фермер 27000 килограмм. Үшінші фермер 18000 килограмм артық жинаған екен. Екінші фермер бірінші фермерге қарағанда 18000 килограмм артық жинаған. Келесі тапсырма: мынадай жағдайда белгісіз шаманы қалай табады? Сіздерге дайын формуламен көрсетілген. Біріншіде барлық жұмыстың көлемі белгісіз, екінші есепте жұмыс уақыты белгісіз, үшіншісінде еңбек өнімділігі белгісіз. Формулаға салып белгісіз мәнді табамыз. Келесі тапсырма: түсінділік өлшем бірліктерін қалай өрнектеуге болатынын ойлан және түсіндір. Сен арды соттық дегеніміз жердің көлемі деп айтатынын білесің бе? Бір соттықта 100 метр квадрат болады. 100 метр квадрат дегеніміз ол ені 10 метрге 10 метр шығады. 10 метрді 10 метрге көбейтсек, демек бізде 100 метр квадрат шығады. Бұл жерде ауданды табу үшін формула көрсетілген. Формула бар, е? S тең А көбейту А немесе S тең А көбейту В. Тіктөртбұрыш болсын, шаршы болсын, ұзындықтарын бір-біріне көбейту арқылы біз ауданын табамыз. Демек, бұл жерде сіздерге барлығы көрсетілген, соны мұқият дәптерге жазып аламыз. Келесі тапсырмада қосу, азайту, көбейту және бөлу амалдары көрсетілген. Есептің мәнін мұқият жазып аламыз. Келесі тапсырма: қияр ашық жерде және жылыжайда өсіріледі. Ашық жерде өсірілген қиярдың түсімділігі 140 тонна гектарына болса, ал жылыжайда 30 килограммға 30 килограмм метр квадрат. Әр ауданнан 30 килограммнан алған. Ашық жерде және жылыжайда өсірілген қиярдың түсімділігін салыстыр. Бұл жерде біз демек 1 квадрат метрден 30 килограмм алатын болсақ, демек бізде жылыжайдан көп өнім алады екенбіз. Келесі тапсырма: екі жер теліміне қызғалдақтың баданалары отырғызылды. Көшеді. Бірінші жер телімі екіншісінен 30 метр квадрат артық, сондықтан оған 10160 бадана, ал екіншісіне 6350 бадана отырғызылды. Егер әрбір квадрат метрге отырғызылған бадана саны бірдей болса, онда әр жер телімінің ауданы қанша? Бірінші жер теліміне көп бадана отырғызылғандықтан, оның көлемі 80 метр квадрат болады. Екіншісінің көлемі 6350 бадана отырғызылғандықтан одан кіші болады.
50 метр квадратқа тең. Осымен бүгінгі балалар сабақ аяқталды. Каналға тіркеліп колокольчикті баса қойыңыздар. Сау болыңыздар.